әлеуметтік желіде тағы бір бейне жазба талқыланып жатыр онда дикий арман деген лақабатпен белгілі адамға ұқсас ер адам бейнеленген ол қолына тапанша тәрізді затты алып зерлеп отырған адамның маңдайына тақаған бұл кадрлар қаңтар оқиғасы кезінде алматыдағы қазақстан қонақ үйінде түсірілуі мүмкін деген болжам бар бірақ әзірге бұл бейресми ақпар біз істің ақ қарасын анықтау үшін еліміздің бас прокуратурасына сауал жолдадық құзырлы органнан жауап күтіп отырмыз